тахи болып біздің арамызда ағы тахи әйе болып бір күртесең жалып бір өзің бір бәле істей жүрмедің бе жалып? Бататтың бәрі лай бала бай бол, бататтың бәрі лай, бататтың бәрі лай. Таңсаев, есіміңіз кім болады? Есімім Айбаным болады. Арнай Ақтаудан Рамазанға. Рамазанның вкусы типа Алина сияқты, Арай сияқты деп көп айтады. А на самом деле осындай сүйкімді қыздар ұнайды маған. Ойындағысын бірден айта салатын жігіт. Ал енді сыртта кездесуде оңаша отырған кезде дәл сондай ма? Иә. Бірақ ұшқын болмады Айбану. Айналайын, періште, көкте біз пендеміз. Жай қосып, например, жаңа сен өзің келген жоқсың жерге айтты маған. Қандай жігітке? Тұратын айтасың. Айтасың, жай. Мен де қарсы бере салам. Ка, мен сен айтайын ба үшерді? Үшерді айта салайын ба шындықты? Айтайын ба? Бек болған сай жерді айтайын ба шындықты? Тура, блин! Мен атымды жақтау бетке тіке айтатын Рамазан, мен Дарина маған 3000 теңге 5 қарызға деп алған емеспін. Мен просто Дарина сөзден ұтылды да, и сондай айтып жіберді. Мен білем, Рамазан мені кешіреді, мен бұл сол туралы сөйлестік. Қай жақтан келдіңіз? Осы Алматы қаласынан. Жасыңыз? 19-да. Өте сұлу екен. Неліктен бүгін келуден бас тартты? Неге ренжіп қалды? Неге шықпаймын деп жатыр? Арбатқа бардым, сторис түсіріп отырмын, қасымда таныс қыздарын көріп қалдым, солармен бірге сторис түсірсем, Арбатқа жетіп кепті да. И сол кезде бір қатты ренжіп қалдым, мен бұл сөйтіп танысты тоқтатамын. Бір қызбен татуировка салдыруға барады. Бір қызбен барды. Бірақ маған айтқан жоқ. Тамақ ішуге бардық, сол кезде официантка қызды қайта-қайта ұнатып қалдым, бүйттім, анау мынау деп айтып отыр. Шындықтан оның ши көшерді. Малышка деген ба бір қызымды. Таныстық тоқтаған қалайын. Бізге тең келетіндер жоқ қой. Тағмутыр, ей тағмутыр, қолыңа кесе құлатта тағмутыр. Анар, Анар, ал жасыңыз? 22-де. Руым керей сіздіңкі? Мен жалайыр ақпайым. Сізде бар ма тату? Бар. Түсінде де көремше қатысушылар ұйықтап жатса. Кімді көрдің түсінде? Особенно Алина мен Агатаны. Паркте отырдық, пикник құрдық. Мен ойымнан шықты, өзім ойлағандай. От жоқ, Анарға деген от жоқ, білмеймін. Мүмкін сен ойланып жүрсің, кім, Агата туралы ма? От дейсің ба? От бар негіз жалқы? Жоқ, сен айтасың, мүмкін сырт келбеті ұнады, я, жарайды. Между нами ничего нет. Рамазан саған Агата қыз ретінде ұнай ма? Агатаға келетін болсақ, ештеңе айта алмаймын. Осы жерде нүкте қойғым келеді да. Қарсы болмасын, иә? Рамазан батылдығын жинашы жоқ, пожалуйста. Мүмкін мен өзім қуып кеткен шығармын көктем келіпше. Қыз ретінде ұнатамын. Мен байқадым, мендегі адам керек емес. Шымкент, Шымкент дейсің да, бірақ саған түсінбеймінше бір не еркек емессің, не қыз емессің бір. Аузыңа ие болып сөйле. Кешірім сұрайын, Рамазан, қолын алайын. Бәрі енді ғана баста. Жанағы мақтаған, айтқан, біз қуанған сөздеріміз қайда қалды? Тамаша!
бір ой түйдім дедің, қандай ой, не түйдің? Сын айтпастан бұрын өзімізді туралап алған дұрыс деп солай ой түйдім. Жақында оянған сезім, ол қыздың есімі Агата. Растерялась чуть-чуть. Мен мама қарап, мама маған қарап сөйтіп қалды. Айтқым келеді, көрек танысып деп. I think I'm losing my mind. Саған ұнамаған ол не нәрсе? Түнде, оказывается, прямой эфирде отырып тұрамызан. И сол отырғаны, әңгімесі, кіммен отырғаны, мен оны ойлайым, маған неуважение ол. Инстаграмның жұлдызы, ТикТок ғылымдарының патшасы дейміз бе, не дейміз енді? Білмеймін, бұда тұрған ештеңе де жоқ деп ойлаймын. Босқа созбай қояйық, наверное, деп, потому что смысла я не вижу. Сол видео үшін мен сенен кешірім сұрайын. Онда енді қайталамайды. Может, сен қазір жынданып тұрып айтып отқан шығарсың, жынданып нервпен. Жоқ, бекіміз бір-бірімізге келмейміз деп ойлаймын. Саған қалай айта